аты бөлек, заты бір бройнды көліктер. Сандкат пен Аланның қандай айырмашылықтары бар? Мемлекеттік күзет қызметіне егіз машина неге керек? Дәл қазір айтамыз. Бір қарағанда мына екі көлік бірінен бірі айнымайды. Түртісі, сырт келбеті, пішіні бәрі бірдей. Хабар Азадан бұларды екі бөлік машина деп тіпті ойламайды. Әйткенмен қос көліктің айырмашылықтары жоқ емес. Сандкат шетелде шығарылған бройнды машина, ал Алан оның Қазақстанда жетілдірілген нұсқасы. На сегодняшний день у нас имеются две родственные машины, это Сандкат и Алан. Қазір бізде бір-біріне ұқсас екі көлік бар. Бірі Сандкат, екіншісі Алан деп аталады. Сандкат Израильде өндіріледі, ал Аланды отандық зауыт жасап шығарған. Осылайша біз отандық өнімге де қолдау білдіріп отырмыз. Бұл машиналардың айырмашылықтары аса көп емес. Алан бұрынды техникасының басты ерекшелігі бұнда бұрылатын жүйе орнатылған. Ал ол ірі калибрлі пулеметпен жарақтандырылған. Для уничтожения живой силы противника. Сандкат атауын қазақшаласақ, шағыл мысығы деген мағына береді. Немесе жабайы мысық деп аударуға болады. Израильде 2005 жылдан бері шығарылып келеді. Алдымен сол елдің шекара полициясы пайдалана бастаған. Одан кейін өндіруші зауыт машинаны неше түрлі халықаралық көрмелерге алып шығып, басқа мемлекеттердің қызығушылығын оятады. Әсіресе Америка Құрама Штаттарының әскери өкілдері көп кешіктірмей сатып алуға мүдделі екендіктерін білдіреді. Қазір бұл бронетехника Бразилия, Болгария, Канада, Колумбия, Мексика, Швеция, Түркменстан мен Әзербайжанның армиясында тұр. Ал Қазақстанда арнайы жауынгерлік қызметтен өзге құрылымдардың бірінде де жоқ. Сандкат имеет такие функции, как Сандкаттың ұшқышсыз ұшу аппараттарынан мәлімет қабылдайтын функциясы бар. Машинаның айналасында қарсылас жүрсе, бірден іште отырған командирге белгі түседі. Айтқандай, бұл көлікті бізден басқа әлемнің 15 мемлекетінің күш құрылымдары пайдаланады. Практически ее применяют в боевых действиях. Сандкат бройнды көліктерінің қуаты, қорғанысы және пайдалы жүктемесі тапсырыс берушінің сұранысына қарай жеңіл өзгертіледі. Мәселен, мұның қорғаныс жүйесін ықтимал қауіп қатердің әр қилы деңгейіне байланысты бейімдеуге, ал десанттарға арналған орын санын 4-тен 9-ға дейін жеткізуге болады. Машинаға қару жарақ пен байланыс құралдарының түр-түрін орнатуға және мүмкіндік бар. Сандкат Израиль елінде істеп шығарылған Ford F-550. Бұның салмағы 8 тонна. Және бұнда 8 орынға арналған, 8 адамға арналған орны. Бұнда жүргізушінің орны, әр жағында командирдің орны, артында 6 десантқа арналған орын. Бұның ұзындығы 5500 мм. Ені 2160 мм. Жылдамдығы тас жолда 160 километр сағатына жүреді жылдамдықпен. Бұл қаланың ішінде де өте ыңғайлы қозғалыста ие. Толық 360 градусты бақылап отырасың. Айдап отқанда ішінде 4 дөңгелекті 4 дөңгелекте тартады. Оқ түйген жағдайда оқ 5.45 және 7.62 қаруларынан атылған оқтың 5 оққа дейін төтеп береді. Сандкаттың сырт сипаты айрықша. Бүйір жақ терезелерінің трапеция пішінінде жасалуының арқасында бройнды әйнектің салмағы азайып отыр. Қарулы қақтығыс кезінде бұл да өте маңызды. Машинаның корпусы толығымен бройндалған, оқ өткізбейді. Бұл әрине көлікті ауырлатады. Десек те, техниканың жылдамдығы өте жақсы. Салмағына қарамастан, маневр жасауға да епті. Ал бұрылу радиусы кішкентай.
мы выбираем лучшее, да. Санкат на сегодняшний день... Ең мықты, ең қуатты, ең жылдам көлік қайсы болса, біз соны таңдаймыз. Қазіргі таңда бұл талаптарға лайықтысы Сандкат болып отыр. Сондықтан біз отандық ауыр көлік өндіруші зауытқа осы тектес машинаға тапсырыс бердік. Аланды айтып отырмын, ол Сандкаттың тап өзі, тек біздің жағдайға бейімдендірілген түрі. Өткен жылы арнайы күштердің сұраныстары бойынша солардың техникалық спецификациясына сәйкес алан көлігін жасап шығардық. Бұл біздің өзіміздің әріптестермен бірлесіп жасаған автокөлігіміз. Бұл көлік негізі түрлі операцияларда қолданылуы мүмкін. Оның негізгі ерекшелігі ол өте баллистикалық жоғары қорғанысқа ие, өте мобильді, жылдамды көлік және өте сенімді көлік. Бұл айта кететін жағдай тағы да бұл көлік бәсекеге тек қана осы ТМД аймағында емес, бүкіл дүние жүзіне қабілетті. Ол тек қана баға жағынан болсын, технология жағынан болсын, сапа жағынан болсын. Я, алан бағанадан бергі сөзімізге сүйеніш болған Сандкаттың мемлекеттік күзет қызметінің талап тілегіне қарай жетілдірілген үлгісі. Оны Астанадағы ауыр көлік өндіретін зауыт Израильдегі әріптестермен бірігіп жасап шығарған. Отандық өндіруші арнайы мақсаттағы жасақтың бар қалауын орындапты. Былайша айтқанда, қазаншының өзеркі қайдан құлақ шығарса. Боевая колесная машина алан массой 8 тонн 300 килограмм. Алан жауынгерлік көлігінің салмағы 8 тонна 300 килограмм. Бройнды қорғанысы 5-ші санатқа жатады. Атыс қаруының оғынан толығымен қорғайды. Қозғалтқышы да қуатты. 300 ат күшіне тең. Көлемі 6,7 литр. Машина ойлығырлы, соқпақсыз жолмен жүруге де жарайды. Ал қалалық жерде жүргенге тіптің қайлы. Автоматтық беріліс қорабы 6 сатылы, таратқыш қорабы 2 сатылы. Машинаның ішінде қараңғы уақытта көруге арналған құрал жабдықтар бар. Оның арқасында түн мезгілінде жарықты жақпай-ақ жүруге болады. Для вождения без осветительных приборов. Бұл техника түгелдей оқ өткізбейтін құрышпен қапталғанымен салмағы аса ауыр емес. Себебі қолданылған броньның құрамындағы материалдар жеңіл. Осының арқасында көлік жылдамдығын сағатына 160 километрге дейін өдет алады. Бұрылуы да оңай, түрлі маневр жасауға да ыңғайлы. Айтпақшы, машинаның терезелері броньді әйнектен жасалса да, қосымша темір тормен қоршалған. Бұл да жеке құрамның қауіпсіздігін арттыра түседі. Ал іште отырған десанттар штаттық қарудан атыс жүргізе алу үшін арнайы ойықтар жасалған. Экипаж машины составляет 9 человек. В ее составе входит... Бронетехниканың экипажы 9 адамнан тұрады. Оның құрамында машина командирі, жүргізуші, пулеметші және 6 атқыш болады. Отыратын орындар былайша орналасқан. Алдында жүргізуші мен командир отырса, ортада пулеметші отырады. Ал артқы бөліктің оң және сол жағында 3-3 орындықтан бар. Ол атқыштардың орны. Сондай-ақ машинаның төбесіне 12 және 7 миллиметрлі пулемет орнатылған. Онымен жаудың техникасына және төмен ұшатын аппараттарға оқ жаудыруға болады. Алан арнайы мақсаттағы жасақтардың ғана емес, құқық қорғау органдарының да қолданысына жарай береді. Броньді машинаның белгі беру құралымен, дауыс зорайтқыш құрылғымен және қызыл көк түсті дабыл шамшырақтармен жарақтандырылғаны осы сөзімізде қуаттай түседі. Сондай-ақ автомобильге артқы көрініс камерасымен улы газдың иісін желдететін жүйе орнатылған. Ал шинасына оқ тиіп жарылған жағдайда белгілі бір уақытқа дейін қозғалысты жалғастыра беруге болады. Демек, қандай да болсын, арнайы операция аяқсыз қалмайды. Дүние жүзінде бұндай көліктер негізінен сол арнайы күштер қолданылады дүние жүзінде барлық жерлерде. Бұның енді аналогтарын айтатын болсақ, мына ресейлік тигр немесе жаңағыдай Турцияда шығарылатын кобра, осы типтес машиналар. Бірақ біздің машина олармен салыстырғанда өзінің спецификациясы жағынан өте олардан озып тұр деп айтсақ болады. Бұл көлікке сұраныс танып жатқан тек қана арнайы күштеріміз емес, сонымен қатар қорғаныс министрлігі және басқа да құрылымдар осы машинаға өзінің сұранысын білдіріп жатыр.
Қазақстанның қорғаныс өнеркәсіп кешенін жақсартудың бірден бір жолы. Әлем әскерлері мойындаған техникаларды өз жағдайымызға қарай бейімдеп өндіріске шығару. Мұның жақсы бір үлгісі Сандкат пен Алан. Демек бастама бар. Келешекте шетелдерде шығарылатын басқа да мықты көліктердің қазақстандық нұсқасын көріп қалуымыз ғажап емес.